Сәби келді ақ періштең кәлаған, иіскеп еміреніп мейірленген туған анаң. Періште сәби құлыным, мен үшін бүгін ұлы күн, қабылдап ана жылуын, аман бол. Тағдырдың көрме тарлығын, алдыңда нелер бар күнім, мойныңа алып бар жүгін, адам бол. Құда-құдағи, жаңа жылдарыңызбен келе жатқан мынау балалың бауы берік болсын, Аружан мен Зұлхарға серік болсын, екі жаққа бірдей мейірманды болсын. Құрметті құда-құдағи, мына кішкентайдың бауы берік болсын, айбындай айбатты жігіт болсын, Зұлхар мен Аружан бақытты болсын. Мына келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын, бауы берік болсын. Жаңа жыл құтты болсын, балаң бауы берік болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Сол Аружан мен Зұлхар бақытты болсын, Қайсардың інісінің бауы берік болсын. Жаңа жылдан жаңа жылға жете берейік. Айбынның бауы берік болсын, үлкен азамат болсын, артынан ере берсін. Зұлхар мен Аружан бақытты болсын, жаңа жылдарыңызбен келе жатқан кішкентайлар келе берсін. Зұлхар Арукана кішкентайлардың бауы берік болсын, үлкен азамат болсын, өздеріңе әрдайым қолғанат болып, денсаулығы мол болсын. Зұлхар Арука бүгінгі бөпеміздің бауы берік болсын, денсаулығы мықты болсын, ата әжесін, ата анасын қуанта берсін тек жақсылығымен, қазақ елінің көркеюіне үлес қоссын, бақытты балалық шақ тілеймін.